Армысыздар біздің онлайн дәрісімізді тыңдаушылар. Бүгін біз сіздермен келесі дәрістер кешенін жалғастырамыз. Келесі дәрістер кешені 1 жастан 3 жасқа дейінгі балалардың жаңағы сөйлеу тіліне арналған. Бүгінгі біздің сіздермен қарастыратын тақырыбымыз 1 жас 1 айдан бастап 1 жас 3 айға дейінгі жастағы балалардың сөйлеу тілі дамуы қалай болады? Сөйлеу тілінің дамуында нелерді ескеру керек, соны қарастырамыз. Жалпы алғанда, біз алдыңғы дәрістерімізде айтқан болатынбыз, сөйлеу тілінің дамуын жаңа импрессивті және экспрессивті сөйлеу тілінің жақтарының дамуы бойынша қарастырамыз деп. Соның негізінде 1 жас 1 айдан 1 жас 3 айға дейінгі аралықта импрессивті сөйлеу тілі бойынша балалар заттық тұлғаны білдіретін сөздерді түсіну керек. Яғни бұл жерде мысалы ойыншықтан, мысалы қуыршақтан, немесе бала өзінен жаңа дене бөліктерін көрсету керек. Құлағын, көзін, мұрынын деген секілді. Бұдан бөлек, ерте жастағы балалар болғандықтан балалардың алдына ойыншықтар қойылады. Ойыншықтарды қойып, баладан сұралады. Мысалы, машине қайда, қуыршақ қайда, ит қайда, ат қайда, тігушақ қайда деген секілді сұраулар жүргізеді. Сол жағдайда бала айтылған нұсқау бойынша ойыншықты көрсету қажет. Бұдан бөлек, 1 жас 1 айдан 1 жас 3 айға дейінгі аралықта балалар іс-әрекетті білдіретін сөздерді түсіну керек. Яғни, анаңның бетінен сүй деген нұсқауды, одан бөлек, қолыңды көтер, көзіңді жұм сияқты нұсқауларды бала түсіне білу керек. Одан ары қарай бала әрекеттерді түсініп орындау керек. Мысалы, қонжықты арбаға отырғыз, қуыршаққа тамақ бер, күшікке су бер деген секілді нұсқауларды білу қажет. Сонымен қоса, қарапайым қарым-қатынас барысында қолданылатын сөздерді түсіну керек. Болмайды, ыстық, мысалы, уф-уф деп айтамыз ғой балаларға. Одан кейін сау бол секілді жаңа қарапайым нұсқауларды түсіне білу қажет. Енді экспрессивті сөйлеу тілінің жаңағы дамуы бойынша қалыпты жағдайда балалардың белсенді сөздік қорында заттық әрекетті білдіретін сөздерді қолдану керек. Яғни балалар бұл не, бұл кім деген сұрақтар қойылған кезде машине, мысалы пирамида, қонжы, қоян, ит, мысық, немесе оның орнына жаңа дыбысқа еліктеулерді қолдану арқылы жауап беру қажет. Мысалы, ит болса ав-ав, мысық болса мияу, қой болса мә деген секілді жаңағы дыбысқа еліктеулерді қолдануы қажет. Одан бөлек, бұлдыр сөздер болуы мүмкін балада, жаңа мәмә деген секілді, әке деген, тәте, мияу деген секілді бұлдыр сөздерді қолдануы мүмкін. Бұдан бөлек осы жастағы балалар қалыпты жағдайда жаңағы одағайларды қолданады. Яғни ой, ай, қорқып кетсе, у деген секілді мысалы одағайларды қолданады.